Заң баршаға ортақ, халонаттап өтуге қатаң тыйым салынған. Бүгін әдеп кеңесінде 10 мәселе қаралса, оның ішінде екеуі тәртіптігіз. Енді жекелей тоқталсақ, екі тәртіптігіз бойынша басқарма басшысына қызметінен төмендету бойынша ұсыныс берілсе, біреуіне қызметіне толық сәйкес емес деген шара қолданылмақ. Ары қарай Шерхан Мұратбекұлы тарқатсын. Енді рет-ретімен облыстық спорт басқармасының басшысы Арман Ташметовке қатысты тәртіптік жаза мемлекеттік қызмет саласындағы заңнама талаптарын өрескел бұзған үшін ұсынылды. Министрдің ашық бөлімі өрелетті негізі. Бұрақта енді қақаз басшылар ауысы, ашық бөлімі ол. Сонымен бізді акиматтан ашық сұрағымыз. Ашық бөлінгенгізді қақасыңыз дейін жүріп алынды. Жүген ашық елімінен бөлінгенде, сон жұрсағандықтан не жүрсіне спонсорға жүріңіз әлемді. Біз әді жаңғатым республиканың ашық бөлінгі бірген бөлінде алып. Жоқ, ол тұсын әзірге оған. Мен түсініп отырым, акиматтан ашық сұрағамыз, ол кезде яйді байқан жоқ. Сол кезде біз дейін жүріп тартқамыз. Дүйсінбаев, Ташметов және Әдібақ қатысты. Әдібақ бізге департаментінен келмей тұрып жұмыстан босатылып кеткен. Дүйсінбаев пен Ташметовке қатысты материал келгеннен кейін біздің ары қарай әрекетіміз саяси қызметші болғаннан кейін оны біздің Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері агенттігіне жолдаған болатын. Бірақ та сол уақытта ол кісі еңбек демалысында болып жаңағы президент әкімшілігінен келісім алынғаннан кейін Дүйсінбаев та қызметінен босатылды. Жамбыл облысы әкімінің бұйрығымен. Екінші тәртіптік іс Жуалы аудандық білім бөлімінің басшысына қатысты болды. Нұрмахан Тыныбеков бөлімге әдіскер ретінде екі тұлғаны қабылдап, білім саласындағы заңнама талаптарын өрескел бұзған. Сайып келгенде екі қызметкер де педагогикалық жұмыс өтілі болмағанына қарамастан қызметтерін атқарған. Сол үшін де бөлім басшысына қызметіне толық сәйкес емес деген жаза ұсынылды. Заңда жазылған. Оның бәрін бұзып, мына мен жұмысым көбейіп кетті деген деп ала салуға болмайды ғой. Бірақ онда барлық жерде болады мысалы. Кейбір жерде айлап жылдап тұрады. Адам табылмай жатады мысалы. Бірақ енді соны заң бойынша хабарлау болмайды ғой. Кеңесте сыбайлас жемқорлық бұзушылықтарды және мемлекеттік қызметкерлердің әдеп нормаларын бұзудың алдын алуға бағытталған шаралар туралы Тараз қаласының әкімі және денсаулық сақтау басқармасының басшысының есептері тыңдалды. Сонымен қатар Тұрар Рысқұлов және Қордай ауданы әкім аппаратының бірыңғай тәртіптік комиссияларымен 2023 жылдың өткен кезеңінде атқарған жұмыстардың қорытындылары қаралды. Шерхан Мұратбекұлы, Ермек Кеншімбек, Айқын Ақпарат.